өзі қимылсыз билеп, иықтан шашың төгіліп жерге, күмісті шашпау жарасып белге. Иықтан шашың төгіліп жерге, күмісті шашпау жарасып белге. Қиылған қасың, қарақат көзің, жүректі баурап оятар сезім. Тал бойың нәзік, қызғалдақ гүлдер, дидарың нұрлы шуақты күнде. Тал бойың нәзік, қызғалдақ гүлдер, дидарың нұрлы шуақты күнде. Жаңарып қайта, жаңғырып көне, ләззат алар көрген жан сенен, көркіңнен сенің. Айналдым еркем, қазақтың салтын сақтаған көркем, көркіңнен сенің. Айналдым еркем, қазақтың салтын сақтаған көркем. Қазақтың салтын сақтаған көркем. Ассалаумағалейкум, жақсылар мен жайсаңдар. Ассалаумағалейкум, бүгінгі қызыққа арнайы ат басын бұрып келіп жатқан жанашырлар. Мінекей құдаларымыз да бір сағат уақыт осынау табалдырығымызды аттап босағада отырған жайы бар екен. Сондықтан да осы құдаларымызды да бірден төрге шақырсақ деген ниетпен ортаға құдаларымызды шақырғалы жатқан жайымыз бар. Сондықтан да қадірлі ағайындар, дастарханның басына да жайғасып алған екенбіз.
десек те осы дастарханның басында әлі 2 сағаттан аса отыратын уақытымыз бар. Оны да естен шығармай, рұқсат болса орнымыздан тұрып, бері қарай шығып, мына жерге тұрып, калидор құрып, қошемет ұрып, құдаларды бір керемет көңіл күймен қарсы алсақ деген ниетіміз бар. Сол ниетімізге қарай іс қылайық, құдаларды қарсы алуға баршамыз атсалысайық. Поехали. Шашуымызды дайындап, арқанымызды керіп, құдаларымызды шақырайық. Жаңа құдалар! Ассалаумағалейкум, құдалығына қош келдіңіздер, құрметті құдалар. Екі аяқтан тік тұрып, туған екенімізді ұқтырып, шамалақты мақтырып, қазалып жатқан жайымыз. Әрине, Алла амандығын беріп сынасатын емес, сыйласатын құда болайық. Төрге шыққандарыңыз құтты болсын, төрден төмендемеңіздер. Ал ағайын бар, туған бар, жақсы бар, жайсаң бар, жанашыр бар. Барша бүгінгі ардақты әке аюлы ананың шаңырағындағы шаттықтап келген барша ағайынды туғанды дастархан басына шақырайық. Сырттағы ағайынды ішке, іштегі ағайынды жоғарыға шақырайық. Қай орынды болмасын, жоғары деп көріп, қай орынды болмасын, төр деп біліп дастархан басына баршаларыңызды шақырған жайымыз. Жоғарылатайық, жайғасайық, дастарханға келейік. Құдайға не деген қошемет мынау. Ассалаумағалейкум, ардақты ағайын. Ассалаумағалейкум, салмақты ағайын. Әр нәрседен хабары бар, жан-жақты ағайын. Ассалаумағалейкум, қадірлі ағайын. Ассалаумағалейкум, сабырлы ағайын. Ассалаумағалейкум, тәлімлі ағайын. Осынау қуаныш тойларыңызбен құттықтап бастадым, бәріңді ағайын. Әлемді түгел көрсе де, алтыннан үйге кірсе де, аспанда жұлдыз аралап айнұрын ұстап мінсе де, қызыққа тоймас адамзат дейді. Қызық деп бүгінгі күндегі Жанболат әкенің шаңырағындағы шаттыққа, Айткүлдей анамыздың қара қазаны қуанышқа қайнап жатыр деп. Біріңіз алыстан, біріңіз жақыннан, біріңіз ойдан, біріңіз қырдан, ал біріңіз іргеден осы қызық деп келіп жатсаңыздар, келген қадамдарыңызға гүл бітсін, осынау қуаныш тойларыңыз тойға арты мол ұлассын. Қош келдіңіздер, ардақты ағайындар. Аллаға шүкір, мінекей кешегі жүрген жолдарында Абзал Төкен ағамыз жырлағандай, бірде баққа кенеліп, бірде азапқа қиналған мен сенеді қырға жаққа. Өзі қонақ болып жүріп дүниеге, қонақ күтер не дерсің бұл қазаққа дейді. Сөз шынында қонақ күтуден алдына жан салмайтын қазақ дейтін ел біз едік қой. Салтымызды сақтап, даңғой дәстүрімізді дәріптеп, мінекей ардақты әке аяулы ана баладай көңілмен даладай дастарханды жайып, астарыңызға көрпе, бастарыңызға жастық болып, осындай зәулім сарайды алып, ішін әнмен жырға толтырып, думан той қылды. Осы қызық құтты қайырлы, мерекелік берекелі болсын деп бақанымызды алып, барымызды киіп, жерді төсеп, аспанды көрпе қылып, ісіміне сөзімізбен бізде алдарыңызға шықты. Жақсымен жайсаңның, әрине жанашырдың басы, бір қара шаңырақтың астында лоқайласқан осы бір думан тағы да құтты қайырлы болсын деді. Ана жұмыртқасын жарып, ақ құсқа айналып, көрші бәйтерекке ұя салғалы отырған балапандарыңыздың сапары сәтті болсын, баға ашылсын деді. Құда болса, әрине құлма, бейма, сұрас. Құда болғаннан кейін құлда болса, сыйлас демекші бүгінгі
Жамбылат әкенің төрінен табылып жатқан құрметті құдалар, қош келдіңіздер дедім. Қадам құтты болсын, әрине құдалық мыңжылдық болсын дедім. Осы бүгінгі күнде құдалар жалғыз келген жоқ. Ауылымыздан тұз емес қыстырып келіп жатқан осы бір құда қауымның ішінде бір елдің ақталдай азаматы, бір үйдің атыстары бар. Әрине ол осы елге күйеу болам деп, осы елге сүйеу болам деп келіп жатқан елдің төресін мен алдарыңызға шақырсам, шақырмас бұрын әрине күйеу баласын пайғамбар да сыйлаған дейді. Сондықтан да күйеу баласын сыйлаған қарға тамырлы қазақтың ұрпағы болып, осы тойдың төріне, осы елге күйеу болам деп келген ұлды тағы бір мәрте шақырды. Шақырмас бұрын ағайын болып, ел болып, қол соғайық, қошемет қылайық. Күйеу жігітті есікті ашпаса кірмейді екен әдемі ше. Көп күйеу болады. Ал келіңіз азамат, танысайық. Ассалаумағалейкум. Уағалейкум ассалам. Настроение жоқ қой кәдімгідей. Есіміңіз кім болды азамат? Есімім Төлеубай болады. Төлеубай болады. Бәрекелді. Иә, азамат, жайыңызды айтып отырыңыз. Жайша жүрсіз бе? Қыз алуға келдім. Молодец. Кімге қыз алып жатсыңдар? Өзімен? Красавчик. Бір қыз алуға келдіңіз бе, екі қыз алуға келдіңіз бе? Бір қыз ба? Бір қыз. Почему-то екі көз ұстап алыпсыз ғой. Мамамызға? Қай мамаңа? Мамаңа әлде мамаңа? Мамаға. Табыстай қош мамаңа. Қозғайық, мінекей, күйеу балаларыңыз қандай? Рахмет. Аха, мамаңа гүлді бердің ба? Иә. Қасында бір жігіт тұр, такой черненький. Заметил? Сол кісіні бір құшақтай салды, ештеңе бермесең, ол ештеңе демейді. Просто құшақтай салды. Қол соғайық, қошемет қылайық, күйеу бала! Ал енді Төлеубай, дұрыс қой, есіміңіз Төлеубай. Енді төке, шыны керек, ауылымыздан мінекей қыз сұрап келіп жатқаннан кейін сөздің шынында сыннан өтпей ешқандай күйеу қалыңдықтың жүзін көрмеген. Сондықтан да сынға дайынсыз ба? Дайын. Тамаша. Мынау кәдімгідей ше? Дайын. Төке, дайын болсаң, сөздің қысқасы, салттың аты салт, дәстүрдің аты дәстүр. Қазақ салттан жығылмаған, әрине дәстүрден жығылмаған ел болғандықтан, осы ортада жеңгелерін шақырып, осы бір күйеу балаларыңыздың қалтасын тексереміз деп өтініш білдірген екен. Өзіңіз білдіңіз? Хорошо. Ал, жеңгелер, мархабат, пожалуйста. Қалта шоу, қалта тексеру, қалта атқару, іш қалта, көз қалта. Немене бәрі салбағасын? Аха, мынау. Кеңдер жеңгелер? Мыналарға бәрі бірше, негіз қыз кетіп отырған жоқ. Главный ақшасын алып болса ол дейсің. Кеңесіз, жеңгесі, кесеңші құдайым. Аха, сен, мынан бәрі сен қалтаңнан шығып отыр ма? Айна, тарақ. Сіздің прическаңыз бар, тарақ керек емес ау негізі. Жақсы. Жеңгелер, қалай, ырзамыз ба? Ырзамыз ба? Қызды көрсетеміз ба? Көрсетеміз ба? Айтпам ғой, оларға бәрі кәдімгіше. Рахмет, жеңгелеріне бір қол соқпайық. Рахмет, Алла разы болсын. Тамаша. Ал енді сізбен таныс болайық. Есіміңіз? Нүркен болады. Тамаша. Нүркен, төке, қош келіп жатсыздар. Шаңыраққа әрине оң аяқпен аттап, осы бір бісмілләмізді айтып келіп жатқаннан кейін Құдай қаласа осы елде 100 жылдық күйеу атанып,
аяулы анамыздың өздеріңе дайындап тұрған әрине болашақтағы ғұмырларың кәмпиттей тәтті болсын деген ниетпен кәмпиттей шашу дайындапты, соны шашам деп тұрған жайы бар апам ау сол. Ал шашуымыз шаша қойымыз кие болаға. Төке, әрине бірден өздеріңізді төрге шақыруға рұқсат қылыңыздар. Алла қаласа Жансаямызды қарсы алайық, ел болып, жұрт болып, баршамыз соның куәсі болайық. Мына төрге келіп тұруға рұқсат. Ал енді, қадірлі меймандар, ақ гүлін шынымен қуат болып тасығанымызда, шуақ болып шашылғанымызда, бүгінгі күнде үлкен өмірге қадам басып бара жатқан осы бір балапандарыңызды тойларыңыздың төріне шақыруға рұқсат қылыңыздар. Сөз шынында Ағзар әлемнің есігін ашқан сәттен бастап, өмірдің отты жеріне жандырмай, сулы жеріне батырмай, қатарынан қалдырмай, жетелеп жеткізген үйіміздің ақ гүлі алдарыңызда Жансая қыздарыңыз. Әрине Жансая қыздарыңыз осы ортаға көтерілмес бұрын қазақтың үкілі қарақаттай қыздары көркем би ұжымының сүйемелдеуімен осы тойдың төріне Жансаяны шақырдық. Ай, бәрекелді, тамаша. Енді көңіл күй қалай? Жақсы. Кіргенде жақсы ойды ғой, іште өзгерген жоқ. Бір қалыпты болса, бізде де бір қалыпта. Жансаяның құрметіне бір болса қояқ шағай. Ой, молодец. Только сен өзі бірінші тілем тұрсын ма, жота бәрін біліп тұрсын ма? Молодец, бір ғой. Жансая, көңіл күй қалай? Жақсы. Тамаша. Қадірлі меймандар, қос құндарыңыз үлкен өмірге қадам басып бара жатыр. Әрине осы қадам басып бұрын біздің құдалар қауымынан да бір өтініш болған еді. Қызымыздың құлағына сырғасын тақсақ, төрт көз түгелінде ағайынның алдында осы бір салттан аттап кетпесек деген. Енді рұқсат болса, төгеннің жеңгелерін ортаға шақырайын, Жансаяның алысындары.
мінекей сырғамызда тағылып жатқан жайы бар. Ой, тамаша. Төлеубайдың жеңгесі Жансаяның абысына есіміңіз? Айзада. Ой, рахмет Айзада, Алла разы болсын. Құдай қаласа тату болыңыздар. Абысын тату болса, ас көп дейді. Слишком тату болса, расход дейді. Главное, тату болыңыздар, хорошо? Рахмет Айзада. Рахмет. Керемет, бәрекелді, мінекей Төлеубай, мінекей Жансая бізге. Осыншама ағайын, осы бір ағатауға ақ тілегімізді білдірейік, ақ батамызды берейік деп алыстан жақыннан келіп жатқан жайы бар. Сондықтан да осы еңбектің барлығының бағасын біліп, Құдай қаласа ертең орналы отау болыңдар, ақарлы, шақарлы, ұрпақты үй болыңдар. Құдай қаласа осы бір қос құлдарыңыз әрине теректей тамырлы болсын, судай сабырлы болсын, сұңқардай қанатты болсын, тұлпардай талапты болсын, қардай ақ болсын, тіл мен көзден сақ болсын, аспандай ашық, қос құлдарыңыз бір-біріне мәңгі бақи ғашық болсын дедік. Әрине ханның тағы болмаса да, ханның тағына татыған құтты ұлдарыңызға қондыруға рұқсат етіңіздер. Ал едіңіздер, жастар бақытты болсын. Ортасы демей, бүгінгі қызығымызды бөлісіп, қам-қиғаш тірліктің барлығын ысырып тастап, тарда бөгеттің терлігін тергештап, тозырғанның тұяғын тоздырып, той деп төбе танытқан мейман, ол тағы да өздеріңіз. Мыңда бір рахмет деп, той иелерінің атынан, әрине өзіміздің атымыздан алғысымызды айтсақ, бүгінгі жеті күннің сұлтаны болған қасиетті жұма күнінде осы бір шаңырақтарыңызға Алла шаттық енгізіп, сабақты инелеріңізді сәтімен түсіп, бүгінгі күнде тілектеріңізді қабыл етіп жатса, ниеттеріңізді де қабылдан қылсын деген тілектеміз. Әрине, қосылып жатқан қос құлындарыңыз, қосылып жатқан қос балапандарыңыз, махаббаттан тәж киіп жатқан қос ғашықтарыңыз ғасыр жасасын дедік. Осы бір жүздері жылы жастарыңыз 100 жасасын дедік. Бектерлі мінер сырғасқа, шабалмаса ұрбасқа, батырмен байлық кімде жоқ, ғашықтың жөні бір басқа дейді. Бұл қос ғашықтың жөні бір басқа. Әрине қосылып жатқан қос құлындарыңыздың құдіретті Құдайымыз өмір дейтін айдындағы қайықтарын кейін қайырмасын, желкендерін тік алып жүруге жаратқан өзі жәрдем болсын деп, жақсы тілектерін, жақсы ниеттерін жұдырықтай жүректің астына жиып келіп жатқан біздің ардақты үлкендер бар. Жансаядай аруға жол көрсеткен, жөн сілтеген ардақты қадірі қаны ұлындай ата, самайларына қыра басқан алтын құрсақ аналар бар. Сол жандарды ортаға шақырып, жақсы тілектің тыңдарманы болып, тойдың төріне осы бір текті тілектің томағасын сыпырып, әулеттің үлкендері түндігін тұрсын деген ниетпен ортаға үлкендерімізді шақырдық. Алла дуалы ауыздарыңызға дәмді сөз салсын. Райхан әжеміз бастаған, Сымақ атамыз қостаған, Майра апайымыз бар, Дариға әжеміз бар, және Алматыдан келіп жатқан Мүсілім есімді ағасы да осы тізіммен ортаға келсін дедік. Ал үлкендеріміз той төріне келсеңіздер, өссе өріс, ол өссе қоныс деп, мінекей бүгінгі күнде өрістеріңіз кеңейіп, бір елдің қонысы ұлғайып жатса, ол да үлкен бақыт. Тегін тапса тегін бер деген ел тағы да біз едік. Сондықтан тегін тауып үлкен өмірге қадам басқан балапандарыңыздың асыға алшысынан болсын дедік. Тізгін тағы да өздеріңізде бастайтын кім деген сұрақ туады. Өзіңіз дейді әке, мінекейіңіз. Жансая отбасын құрып шығарып өтіргіде отыр. Қызымыздың және күйеу баламыз Төлеубайдың көтерген шаңырақтары биік болсын, келгелер кең болсын, босағалары берік болсын, шаңырақтарында ырыс пен береке толы болсын, шаңырақтарында сәбилер мұны арылмасын. Жастарға тілейміз бақытты болсын. Құрметті құдағилар, келіп отырған мынау қауымдар, ағайын жұрттар, барлықтарыңызға көптен көп рахмет. Біздің тойымызды бөлісіп жатқандарыңызға,
Мынау екі бала шаңырақ көтеріп, отау құрып жатыр. Отаулары ордалы болсын, дендері сау болсын, бастары аман болсын, ата-анасына мейірімді болсын. Үлкендердің аттарын ешқашанда кір келтірмейтін болсын. Қоянды мен қарағандының ағасы қара жол болсын. Бақытты семья болсын. Аталарына мейірімді болып, үлкен шаңырақ иесі болсын. Екі жас бақытты болсын, көтенген шаңырақ биік болсын, денсаулығы мықты болсын. Той болып жатқан өзі ең немере қызым күйеу бала екеуінің бақытты болуына, шаңырақтары биік, босағалары мықты болсын, махаббаттары мөлдір таза болсын, екі жаққа да мейірімді болсын. Енді екеуіне де мол бақыт пен ұзақ өмірде сұраймын. Құтты болсын тойларыңыз, бәріңізге де аяқтарыңыз оң аяқты болсын. Өнеріміздің тілеуі әрине жол көрсетіп, жөн сілтеп, жанашырлық танытып жүрген ардақты ата, аяулы әжелердің көңілі еріксіз толқып тұрғаны мен етпей-ақ баршамызға мәлім. Құдай қаласа, балапандарыңыздың барған елінде бағы жансын, балапандарыңыздың барған елінде жыламасын, бүгінгідей биігінен құламасын. Өздеріңіздің жолдарыңызды берсін, есімі алты алашқа танылған әзиз әже атансын. Алла қаласа осы тілегімізді Алла қабыл етсін. Бір естелік суретке түсіп алыңыздар. Меймандар, құрметті қауым, мінекей осы бір қуаныш бастауын алды деп, ардақты ата аяулы әжелеріміз қос балапанның құрметі деп, ештеңеге қарамай, әрине алыс демей, жақын демей, бүгін қызықтың төрінен қара көрсетіп, төбе танытып отырғаны бар. Әрине қыздың жолы бөлек деген бір сөз бар қазақта. Сөз шынында осы ардақты ата аяулы әжелеріміздің төрден төбе танытып отырғандары, оның барлығы осы Жансая деген балапанымыздың құрметі. Бұл қазақ шаңырағындағы қыздың орнының бөлектігі. Әрине бірде бір ақсақал данышпан бабамыздан көршісі келіп сүйінші сұрайды. Ардақты ата, сүйінші, ұлды болдым деген кезде әлгі атамыз жаңағы көршісіне бір қой атайды. Сөйтіп араға уақыт сала әлгі көршісі тағы да атасынан сүйінші сұрап, ата, сүйінші, қызды болдым деп келген кезде әлгі данышпан кісі екі қой атайды. Сөйтіп таңқалған көршісі сұрайды, ардақты ата, былтыр ғана ұлды болдым деген кезде бір қой атадыңыз, биыл қызды болдым дедім, екі қой атадыңыз. Оның сыры неде деген кезде әлгі атамыз ойланбастан былай деді: айналайын балам, бір қой атаған себебім ұл деген бір-ақ елдің қамын жейді, екі қой атаған себебім қыз деген ол екі елдің қамын жейді деді. Сондықтан да екінші елдің қамын жеп бара жатқан осы бір Жансаямыздың үлкен өмір жолында тізесі талмасын, белі бүгілмесін. Алла осы балапандарымызға күш пен қуат, қажыр қайрат, ар мен намыс берсін дейтін ағайын болса, алақан соқ қойсақ болады. Ал енді осы Жанболаттай әкеміздің шаңырағындағы шаттық, бүгінгі қызықты бөлісіп келген барша ағайынға жұғысты болсын, әрі жұғымды болсын деген ниетпен әзірленіп жатқан тойбастар сыйлықтары бар. Сол тойбастар сыйлықтарын барша ағайынға тарту етуге, табыс етуге рұқсат етіңіздер. Тойбастар дегенде қазір осындай көлемі азайған болса да, бүгінгі күнде шын ниетпен табысталып жатқан тойбастар сыйлығын өздеріңізге тартты. Ендеше
баяғыдай табақты ашып таласып тартысып жататын заман емес. Сондықтан да осы тойбастардың құрметіне біздің тараптан әдемі ән болсын, ыңғайларыңызға көнсе ортаға биге келіңіздер. Осынау қуаныштарыңызға ән шашуын шаша келген, ән қоржынын арқалай келген Алдарбек Оспанның астындағы Алаштың баласы, қазақтың баласы Еркінбай Майсар ұлдарыңыз той төрінен табылып жақсы ән шырқасын, жақсы әннің аясында жарасымды би болса тіпті керемет болайын деп тұр. Еркінбай ұлдарыңыз. Бүгінгі тойымыздың ақшымылығы ашылып жатса, осы бір қызығымыз жалғасып жатыр деген сөз ғой. Сөз шынында бүгінгі қызыққа алыспен жақыннан келіп жатқан ағайынды өздеріңіз деп жатсақ, сөз шынында бүгінгі қадірлі меймандар, ақ тілектерді арқалап келген мейман тағы да өздеріңіз. Сондықтан да рұқсатынша мен осы тойдың төріне келесі тағы бір мәрте ақ тілегін арқалап келген ардақты әкеміздің Нардай нағашыларына тізгінді ұсынсақ, үш жұрттың ұлығы деп ұлысы деп, сөзінің бір оның дұрысы көп. Мен сені жақсы көрем нағашыжан, аяулы анашымның туысы деп жырлағандай, нағашылар қауымы аталықтың, туғандықтың, сыйластықтың ақ туын желбіретіп бүгінгі тойға ат басын бұрса, сол нағашылардың аттарын атаудан оңал атамыз бастаған, Азия анамыз қостаған,
Бақыт апайымыз бар, Амантай әкеміз бар, Бағилаш анамыз бар, Жұмахан есімді, Мәуя есімді аталарымыз, Үміт апамыз, Рай апамыз, Балқаш, Кенжетай, Егінбай Күләтай, Ғабиден Риза, Рысты, Рымбек, Алмагүл мен Марал, Рымхан, Марал, Бейсенхан, Күләш, Гүлмайра депті. Нағашылар қауымға ортаға келейін. Ақ тілегіміздің бірейін. Сізбен сіздерді. Нағашылар. Eskisi demeyde karışamam, kovsaları tapmay başlar. Karışık sağdan tam sana, yeni başarım sana. Тәтекең шықты еу. Лаксиге срочно приз. Срочно приз. Молодец. Мен бір байқағаным, ұзату болсын, үйлену болсын, любой тойда нағаштар осылай жүріп байқайсыздар ма? Бұларда қайғыру ондай жоқ бұларда кәдімгіше. Всегда мәз болып жүріп, нағаштарға бір қол соқпайықшы. Лаксиге приз. Есіміңіз? Нұркөндікімін. Күләш? Ой, молодец, Күләш. Мисс Нұркен. Бір бөлектің ішінен бір бөлек киіп алғансың. Өзі күн шыжып тұрған кезде құдай екі бөлек киіп алғаныз. Рахмет, Күләшқа призін беріңіздер. Рахмет бір. Салған, салбет көз. Күләш, өзімізге туалды. Ал, қош келдіңіздер, нағашылар. Тфай-тфай бар екенсіздер, Аллаға шүкір. Келген қадамдарыңызға құтты бітсін, құт бітсін, гүл бітсін. Енді билеп шаршап, аз тілек айтады деп жатқан үмітім ғой мен жалпы. Күләшқа. Қымбат емес пе Күләшқа? Рахмет Күләш, аман болыңыз. Сіздерде меймандар көп болсын. Бастайтын әкелер, өздеріңізді ортаға шақырып, бір жақсы тілектеріңізді тыңдайық. Мінекейіңіз. Ассалаумағалейкум, тойшыл қауым. Мінекей бүгін мынау Жанболаттың, енді былайша айтқанда Төлебай құдамның ұлы Жанболаттың үйінде үлкен той болып жатыр. Немересі тұрмысқа жоқ. Мен енді Жанболатпен екеуі қайырлы құтты болсын деймін. Тек осы балалардың қызығын көріп алуына нәсіп етсін. Мынау қазақта бір сөз бар ғой. Атасы басқаны Құдай қосады, үйір басқаны Құдай қосады дейді. Мінекей Алла қосып бүгін сіздерменен құда болып жатырмыз құдалар. Мынау құдалықтарыңыз мың жылдық болсын. Тойларыңыз той құласын. Ал енді мынау 2 жас айналайын. Тағы да біздің қазекене сөз артылғанда үй болу, үйлену оңай дейді. Үй болу қиын дейді. Оның некенін Алла Тағала екеуінің өмір жасары ұзақ болсын, өздерін кейін көресіңдер. Бірақ негізі екеуің бір-біріңе махаббатың күшті болып, бір-біріңе деген сезімдерің арқасында ғана осы қиыншылық болса бәрін жеңесіңдер. Қандай қиыншылық болсын, шыдамдылық керек айналайындар. Екеуінің отауларың ордалы болсын деймін, үйлерің толған жан болсын, өрістіктерің толған мал болсын деймін. Мынау ағайынды жер жатқа, екі жаққа айналайын бірдей болыңдар. Екі жаққа бірдей болып, екеуін татып жақсы жүрсеңдер, екі жақтың құдалары мәз болып жүреді. Алла Тағала сол мәз болып жүруге жазсын. Мына бір-бірімізді мынау қысқа өмірде сіз біз деп сыйласып өтейік. Ағайындар, ылғида осындай жақсы тойда бас қосуға Алла нәсіп етсін. Тыңдағандарыңызға рахмет. Амин. Тілегіңіз қабыл болсын. Апалар, өздеріңізді ортаға шақырайық, бір жақсы тілектеріңіздің тыңдарманы болайық. Мінекейіңіз. Бастарыңа бақ берсін, не берсе де нақ берсін. Қырда жүрген қызырды үйлеріңе ап келсін. Қарындарың тоқ болсын, уайымдарың жоқ болсын. Шүпірлеген үйінде балаларың көп болсын. Әмин десем маған, Құдай берсін саған. Оң жағыңа қарасан, алтыннан терек орнасын.
Сол жағыңа қарасаң, күмістен терек орнатсын. Еш жамандық болмасын, қызыр болсын жолдасың. Дастарханың мол болсын, уайымдарың жоқ болсын. Бастарың аман, дендерің сау болсын. Бақытты өмір сүріңдер, ойлаған тілектеріңе жетіңдер. солай біз сөйлесіп. Аға, өзіңіз. Ал енді бүгінгі тойшыл қауым келген қадамдарыңыз құтты болсын, сапарларыңыз оң болсын. Жанболат, Айткүл екеуің келді мына Жансаяның ұзатып, ұяларыңнан ұшырып басқа ұяға қондырып алатсыңдар. Осы екі баланың ұясы құтты болсын, бақытты болсын. Алла маңдайына бақ берсін, астарына тақ берсін. Ата-ананың жақсы, сүйкімді ұл-қыз болып ержетсін. Отаулары орналы болсын, шаңырақтары биік болсын. Алды ардаққа, арты сендерге қайырлы болсын, бақытты болсын. Осы қызық қуаныштарың мәңгілік болсын. Әмин апа, деңіз қалдыңыз. Қай кеңгі болыңыз? Айткүл, екі балам бақытты болсын. Райқан алғашқы немерең ғой. Бақытты болсын, денері сау болсын, отанға тиштік берсін, мол татарқан болсын. Реш болмай отыр, қуаныш болсын. Құдалар кейін қадамдарымызға гүл бітсін. Осы қуаныш, осы отырған халыққа жұсты болсын. Дендеріңіз сау болсын. Әмин апа, дұрыс айтасыз. Қой. Клашқа президент берілді, жаман үйленіп апты өздері бар. Клаш. Клаш. Беречкасы, қайтарып беріп, сен өзімізсің ғой. Апа, екі движенияның өзі бір фен ғой қазір, бесплатно ештеңе жоқ. Бесплатно ештеңе жоқ, алғаңыз беріп тұрған кезде. Дайыт берейді, бүйет бегейді. Аха, көке, өздеріңіз. Сөйлебайды, көке, өзіңіз. Мұна кісі сөйлеу керек сияқты болып тұр ма? Өзіңіз. Рахмет. Ассалаумағалейкум, тойшы қауым. Ассалаумағалейкум, құдалар. Жанболат, Айко, тойларың тойлы боласың. Жансаяға жол болсын. Не деймін, Жансая. Барған жеріңе судай батып, судай сіңіп, тастай батып, өміріңде түк ақ жол болсын. Екеуің қол ұстасып осы өмірді қызықтай өттіңдер. Біз куә болайық. Рахмет. Әмин айтқаныңыз. Көбе, өзіңіз. Асаға рахмет. Құрметті тойшыл қауым, бүгін енді Жанболат бәрімізге дастархан жайып, баласын ұядан ұшырып отыр ғой. Бұл өте бақыт. Мен Жанболаттың жездесі болам, атым Егінбай. Жаңа Жанболаттың үйінде отырып, құдаларды күткенбіз, етене танысқанбыз. Құрметті құдалар, төрге озған қадамдарыңыз құтты болсын. Міне жақсы қазақта тілектер көп қой. Міне қыз бала өріс дейміз ғой. Міне өрісіміз кеңіп, міне үлкен сарайдың ішінде, міне жақсы бір көңіліміз көтеріңкі, сонда көңілдің қошында баламызды біз шығарып салайық деп отырмыз. Бала бауыр ет қой, қимаймыз, бірақ өмірдің заңы, талабы, міне жанұядан тұрады адам, кішкентай мемлекет деп атады. Соның бірі міне төрде тұрған бүгінгі біздің балаларымыз Төлеубай мен Жансая. Ал енді Жанболат, Айткүл, міне сендер осы өмірде, мен енді байқап жүрмін ғой сендерді. Жансаяны мектеп бітірттіңдер, Жансаяны мамандығын алды, өсіп. Одан мынау Сұрыптау ауданында 85-ші үлкен мектеп бар. 1000 бала оқиды, қазақша, орысша. Сол мектепте Жансаямыз барып, мұғалім деген оңай қызмет емес. Біз үлкен адамды тәрбиелеу оңай емес. Оның ішінде бала, міне шәкірт. Сол шәкіртті партаға қалай отырғызуын, әр күн қалай тануын білдіріп, Жансаямыз қызмет жасады.
Сол Жансаямыз міне төрде әп-әдемі сүп-сүйкімді болып тұр. Сол өмірің сондай сүп-сүйкімді болып, ылғи да осы бақыттың құшағында жүре бер айналайын. Мен сені сыйлайын, жақсы көрем. Енді жақсылықтан жақсылыққа жете бер. Міне ата-анаң екеуі, міне бәріміз ағайын туысқанның басын қосып, үлкен дүрілдетіп той жасап жатыр. Той тойға ұлассын. Енді Жанболат Айткүл, енді балаңыз бақытты болсын. Енді көріп отырмын, адамды енді сыртынан таны дейді ғой. Төлебойдан енді қазақтың бойшаң, жақсы, сүйкімді жігіті. Енді сол сүйкімділігіне лайық болсын. Адамның сыйласымы ғой бір-біріне. Екеуің бір-біріңді сыйлап, сіз біз дегенге ештеңе жетпейді. Содан кейін жаңа әбекең айтып жатыр ғой, адам енді үй болғаннан кейін болады ол. Сонда біреуі кешірімді болып тұру керек. Біреу артық сөз айтылса, екінші адам кешіріп тұру керек. Бір-біріңе кешірімді болыңдар. Енді сендердің қызықтарыңа мен міне осы отырған ағайын туысқан болып, қызық қуанышқа ортақтасып жүрейік. Бақытты болыңдар. Әмин. Кім бар? Көке? Аха, осы кісімен қорытындылайық бұйырса. Құрметті той иелері, құрметті құдалар, туған туысқандар. Бүгін міне Жанболат пен Айткүлдің тұңғыштарының ұзату тойына жиналып отырған жайымыз бар. Мен осы жерде Жанболаттың әкесін айтпай кете алмаймын, Әбіл марқұмды. Менің жездем, жезде дегенді сол кезде ғана ойладық жезде деп, енді қазір бар жезделер. Ол кісідей ойнай алмаймыз енді. Жезде балқыз дегенді нағыз көрсетіп кеткен кісі болатын. Марқұм осы Жанболаттың әкесі. 80-90 жылдары Нұркөзі Қарқаралы ауданы Нұркен бейбітшілік совхозының енді 10 жыл көлемінде түскен бүкіл келінді сол жездеміз көп молдасыменен түсірген. Қазір тұр десем осы жерде отырған біраз келіндер атып тұрар еді. Енді ол еске алған айып жоқ қой. Енді Жанболат Айткүл тойларың тойғыласын. Енді қазір не көп той көп, ол заманның түзелген шығар. Осылай тойлаудан жалықпайық. Енді кейбір тойларға келмеуге болады, ал тойға енді ешқандай келмеуге себеп жоқ. Сондықтан келіп тұрмыз. Тойларың тойға ұлассын. Райқан апа, тойларыңыз құтты болсын. Ой, рахмет. Алла разы болсын. Ақ тілек, ақ ниет қабыл болсын. Тойдан ғана шаршайық. Жалпы тойдың жақсы өтіп асабаға байланысты деген бір әңгімелер бар ғой ағайын. Оттаған шаруа ол. Тойдың жақсы өтуі мына осындай нағашылардай меймандардың арқасында, міне музыка қоймаса да билеп жататын меймандардың арқасында, әрине күләштай аналардың арқасында, осындай өз көңілін өздері көтеріп жүрген мейманның арқасында ғана тойларыңыз әдемі өтуі мүмкін. Біз жай ғана себепшіміз, сондықтан да нағашыларға бір қол соғып қойсақ артық жоқ. Естелікке суретке түсейік. Рахмет. Жәке, сізді ренжімеңіз, бірақ та тойыңыз айтайын ба, басталғаннан уже бір 30 минут уақыт болды, бірақ осы 30 минутта мына тойда соғылып отырған қошемет лично маған вообще отырған жоқ. Жанболаттың шаңырағындағы той құтты болсын! Айткүлдің той құтты болсын! Ой, тамаша. Құрметті ағайындар, шынымен міне бүгінгі күнде астарыңызға жастық бастарыңызға көрге болып жатқан міне осы бір жандар сөз шында осындай зәулім сарайды алды, той құтты болсын деп арнайы өздеріңізге ағайынды жиды. Жалпы осы әкемізге шаңырағына күйеу сүйеу болып келіп жатқан осы бүгінгі ұлдарыңыздың қадамы құтты болсын. Тойларыңыз той қыласын. Рас, ешкім асқаннан тасқаннан той қылмайды, той жасамайды. Бүгінгі күнде барша ағайынды осы бір шаңырақтың астына жиып тапқан таянғанын дастархандарыңызға ұйып, төрдегі балапандарың бақытты болса екен деп жандарын шүберекке түйіп, осы бүгінгі күнде той қылып жатқан осы бір әкеміз Жанболат. Осы бір әкеміздің аялап өсірген аруа, төрде отырған Жансая красавица дейтіндер, оң қолымызды көтерейікші. Жансая красавица дейтіндер, оң қолымызды. Құдалар что-то подозрительно. Оң қолымызды көтеріп, енді оң қолымызды қояйық. Оң жағымызда отырған адамның иығына
Оң қолымызды қояйық. Теперь для расслабления делаем массаж. Расслабьтесь, но расслабьтесь. Бүгін той, бүгін қуаныш, ипотека, жұмыс, кредит, бәрін ұмытыңыздар. Делаем массаж. Кийтіндер сол қолымызды көтерейікші. Төлеубай красавчик. Айғаламаймыз. Просто сол қолымызды көтереміз. Ендігі сол жағымызда отырған адамның иығына қоямыз. Теперь мы стим за плохой массаж. Шоқыр-жолтық неғап бердік. Шынымен құрметті біреудің шаңырағында болмаған, біреуге арман болған осындай бір ұлы той Жанболат әкеміздің шаңырағындағы. Сондықтан да осы Жанболаттың тойын нұр қылайық, Айтгүлдің тойын гүл қылайық, аман есен тыңдырайық деп келген бізбен сіздер. Сондықтан да қадірлі меймандар, бүгінгі тойға әрине осы Жанболат пен Айтгүл жанын салды деп жатырмыз, барын салды деп жатырмыз. Осы сөзіміздің дәлелі болсын деген ниетпен алдарыңызға адал асты, үлкен асты алдыру рұқсат қылыңыздар. Қазақтың тағама үлкен аса, қазақтың үлкен аса, үлкен тағама, кеш барма, үлкен ас. Шелек тартылып жатыр, осы асты турап, астан алы, әрине алдыңа ас бергенде бісміллә деп қаттырақ айт, демегендер дейсін, қолыңды тамақтан тартпа, жемегендер жесін деп. Кешегі айтыстың арыстаны болған Майасар Жапағұлы бабамыз айтқандай, бісміллә сөзімізбен ардақтағай осы бір үлкен асқа қол салып, оң солымызды танып, беттеріңіз бері қарағанша менде желкелеріңізден тұрып мазаларыңызды алмайын, ішімізге бір ел қондырып алайық, көңіл күйіміз ептеп көтеріп алайық, бір шамалы үзіліс болсын, сол үзілістен кейін осы бір қызығымызды әрімен қарай жалғарымыз. Тойларыңыз көпті. Меймандар, ішімізге ел қонып, оң солымызды танып жатсақ, мынау бүгінде желкелеріңізден тұрып жәрдемін жеткізер осы бір зәулім сарай Ағатау мейрамханасының даясы ұл мен қызы қашанда қастарыңыз екен естен шығармаңыздар. Керек жарақтарыңызды жеткізе жатар. Әрине жақсылығымызды асыра, кем тұсымызды жасыра, жеткеннен ала жетпегенді қысылмай сұрай отырыңыздар дедік. Бүгінгі қуаныш ортақ, бүгінгі қуанышта бөтен ешкім жоқ деп тұрмыз. Әрине осы Жансаяның думаны қызықты өтсін деген ниетпен ағасы мен жеңгесінің де осы тойға ат салысып жатқанын айта кету керек болып тұр. Себебі осы аға жеңгесінің бір ауыз шақыртуымен бүгінгі күнде Сарыханның даласын сары бесік дейіп тербеген Тәттімбет бабамыздың атындағы өнер колледжінен келіп жатқан сол бабамыздың есімін арқалаған Тәттімбет есімді ұлдарыңызда бүгінгі тойларыңызға арнайы ат басын бұрып, қасиетті қарадан барасын қасына серік қылып алдарыңызға шығуға дайын тұрған жайы бар. Әрине осы тұлпарларыңыз сүрінбесін деп бүгінгі күндегі алдарыңызға дәстүрлі ән өнерін арқалап келіп отырған Тәттімбет есімді ұлдарыңызды ортаға шақырдық. Бүгінгі тойдағы аға жеңгесінің атынан осы тойға сыйлық тарту деп қабылдағайсыздар. Ormanın Mustafa salmadan
Келіп қалдық қалай жас қалағарған мысал беріп самал шашқай 30 бен 45-тің арасында болып жүрміз ауыл сөз мына кір жас қалай болсам бір баспай жүрмін қалай жер баспай келдім тойдың ішінде ән салушы солай Omsağın kel basbay şöpün kalay jер basbay Жиен тойдың ішінде ән салушы солай Ой бәрекелді. Ал енді осындағы Гүлнұр жеңгесінің атынан деп жатырмыз, жаңағы аға жеңгелердің атынан табысталып жатқан осы бір тойға деген тарту рұқсат болса, осы бір аттың басын құдалардың ауылына бұрсақ деп тұрған жайымыз бар. Әрине бүгінгі күнде қандай елмен, қандай жермен құда болдық деп сұрақ қоятын жөніміз жоқ. Себебі құдаларыңызда осы өзіміздің шатыспасам қарқаралы деді, ауылымыз аралас, қойымыз қоралас. Бүгінгі күнде осы бір құдалықтың ақтуын желбіретіп келген, қанжығалы уыстарын қайрап емес, құшағын ашып жайнап келген құдаларымыздың да бір жақсы тілектерінің тыңдарманы болсақ деп, күні кеше ғана өздеріңіз баптап өсіріп жатқан құлындарыңыз бүгінгі күнде арғымаққа айналып, соққан жерден сүйінші сұрап, көшкен бұлттан сүйінші сұрап, Алла амандығын берсе, ауылдарыңызға атой салғалы отырған жайларыңыз бар. Әрине барша ниеттеріңізді Алла қолдасын деген жайымызбен барша құдалар, барша құдағилар, жаңа құдағиларымыз, Жанболат әкеміздің бүгінгі күнде новый құдағиларымыздың баршаларыңызды осы бір тойдың төріне шақырды. Төлеулі ұлдарыңыздың аға жеңге, апа жезде, әке, ана, үлкендері, жастары, барша құда қауым ортаға. Барша құдалар. Стоп, маэстро. Құдалар, вы что? Далада жатқан қыз жоқ, құдалар. Маэстро, музыка құдалар танцуй! Материалы жағдайын
Бері қиын болса да алу жеңіл ғой дегенмен бүгінгі күнде осы алайық деп келген өздеріңіз қош келдіңіздер. Қадам құтты болсын, қос ғашық, қос құлын бірін-бірін тауып үлкен өмірге қадам басқан екен. Осы қадам құтты болсын, сізге де бізге де қайырлы болсын дедік. Олай болса қош келдіңіздер құдалар, бір жақсылап өздеріңізбен танысып тілек ниеттеріңіздің тыңдарманы болсақ, құда қауымнан осы бір ниеттің басын бастайтын ал құдағилар бүгін енді жасını тәрбиелеп өсіріп күнәп берген балаларыңыз енді арасында бізге шығарып салып беріп жатсыздар. Сіздің балаларыңыз біздің бала, біздің бала енді сіздердің балаларыңыз бақытты болсын. Міне дәмдеріңізді үлкен шаңырақта міне жақсылап шығарып салып етіп жатсыздар. Бақытта ордалы үй болсын. Ақ жаулық аналарымыз аман болып, сол үлкендердің жолын берсін. Ал Төлеубай Жансая құлындарым бақытты да ғұмырлы өмір кешіңдер. Ешқашан жамандық көрмеңдер. Шаңырақтарың биік болсын, босағаларың берік болсын. Үлкен бабамыздың, анау жоғары отырған әжеміздің жасын берсін. Бақытты болыңдар. Үлкен рахмет ағатай. Алла разы болсын. Ақ тілегіңіз қабыл болсын. Көкемізден кейін, өзіміз көке. Төлеубай Жансая, шаңырақтарың биік, босағаларың берік болсын. Бақытты болыңдар, аққудың аппақ махаббатын берсін екеуіңе. Бақытты болыңдар. Рахмет. Үлкен рахмет. Көке, өздеріңіз. Ал енді бірінші ассалаумағалейкум. Барлықтарыңызға мына той құтты болсын. Сосын мына жақта менің бір оң жақта бұрынғы емес, енді өзіміздің көптен көрмеген басшыларым отыр екен. Ассалаумағалейкум барлықтарыңызға. Той құтты болсын. Ал енді Жанболат, мынау енді балаңызды ұзаққа шығарып салып жатсыз. Біріншіден балаларыңыз бақытты болсын. Үлкен ордалы семья болсын деймін. Отанымыз тыныш, басымыз аман болсын. Енді екеуіне жақсылық тілеймін, бірін-бірі сыйлап, осы өмірде үлкен ордалы семья болсын. Тек бақыт тілейміз. Құтты болсын барлығы. Әмин, айтқаныңыз келсін. Көке, өзіңіз. Ассалаумағалейкум тойшылауым. Тойға келген адамдарыңыз оңынан болсын, той қаласын. Өзімді таныстыра кетейін, мен Азғатпен бала күнімнен бірге өсіп, бірге оқығанбыз. Екеуміз екі подружка үйленгенбіз, міне мысалы. Мынау енді екі баламыздың көтерген шаңырағы биік болсын, босағасы берік болсын, той қаласын, қуаныш күндерің көп болсын. Бәр жақсылық тілеймін. Амин. Рахмет құдалар. Бар ма қосарымыз? Болды ма? Көңіліміз толды ма? Бәсе, осында бір өшіл көрген емес. Төлеубай Жансая, енді бүгінгі қуаныштарың құтты болсын. Екі жақтың ата-анасы аман болып, туған туыстардың ортасында ордалы жанұя болыңдар. Алла тағала тек ұзақ ғұмыр, бақытты өмір сыйласын. Тек қана бар жақсылық тілеймін. Шаңырақтарың тек жақсылықта, биік шаңырақ тілеймін. Бақытты болыңдар. Молодец, Айзада. Құдалар жақтан Айзаданың еңбегі сіңіп жатқан бағанадан бері. Құдалар енді болды ма? Көңіл толды ма? Өкпе жоқ қой.
Reis жоқ қой. Ой, бәрекелді, тамаша. Алла разы болсын. Алла қаласа елдеріңізге аман есен жетуді Алла нәсіп қылсын. Қос құндарыңыз теректей тамырлы судай сабырлы болсын деп той бастағаннан айтып жатырмыз. Біздің Жансая Алла амандық берсе, сіздердің елдеріңізде мықты келін болсын. Асқат деген әкеміздің шаңыраған төрін құт қылатын, суын сүт қылатын дана келін болсын деген тілектеміз. Құдай қаласа, Төлеубай әрине өзің жүрегіңнің жартысы деп таңдап алған жарың, Алла қаласа өзіңнің сорыңды емес шайыңды қайнатар деген үміттеміз. Өзіңнің алтын басыңды көрге емес төрге сүйрейді деген үміттеміз. Біз Жансаяға сенеміз. Себебі жақсы әке мен жақсы ананың тәлім тәрбиесінде тербетілген қыз елдеріңізді бақытты қылар. Алла сәтін салсын ең бастысы. Енді рұқсат болса маған осы бас құда мен құдағайды көрсетсеңіздер, ол кісілер не өшті? Ой, сіздер екеуіңіз біргесіздер ғой? Молодцы. Күшті киноқты екеуіше. Прям как пара, да? Рахмет. Ал бір естелікке суретке түсейік, содан кейін құда-құдағимен таныс болайық. Сұрап жатырмын ғой, құда мен құдағи қайсысы маған көрсетіңіздер десем, олар артынан сөйлейді ғой, олар орнында дейді. Біздің арқа жақта құда-құдағи деген артынан сөйлеу қабылданған заңдылық. Бірақ сол тойда болған және сол тойдың соңына дейін шыдамай қайтып кеткен меймандар сол тойда қайсысы құда екенін, қайсысы құдағи болғанын білмей кететін жайттар болған. Сондықтан да бірден төрт көзіміз түгелде осы құдағи деген қауымды неме табылмай жатыр тете. Еттен болмай жатыр ма, не болды? Нормально, да? Тағын әкеп бердеш, қымызын бітіріп істеп бердеш. Енді осы тойдың басынан өздеріңізге бүгінгі тойдың басы құдасы қайсысы, құдағи кім екенін бірден таныстырып қою мақсатында өздеріңізге ортаға шақырдым. Рұқсат болса, құда, ассалаумағалейкум, тағы да қош келдіңіз. Есіміңіз? Асқат. Бәрекелді. Бүгінгі кешіміздің бас құдасы Асқат құдамыз. Және де құдағиымыз. Сәлеміз. Есіміңіз? Нұрғайша. Нұрғайша құдағиымыз. Ой, бәрекелді. Енді рұқсат болса, құда-құдағи ортаға шыққаннан кейін бірден осы мына жерде өздеріңіздің бүгінгі күнде алақандарыңызға салып беріп жатқан балапандарыңыздың әрине бір басы екі болуына бірден бір себепші болып жатқан сіздердің құда-құдағиларыңыз бар. Сол құдаңызды, сол құдағиларыңызды бір құшақтарыңызға басып, көңілдегі толқынысты алып, көңілдегі барлық проблеманы шешіп, осы ортада бірден бір құшақтасып алыңыздар, төс қағыстырып алыңыздар деген ниетпен тағы да шақырған жайым бар. Құда, енді сіз құдасыз, сіз қыз алып жатсыз, сіз бүгінгі күнде ең бақытты жансыз. Сондықтан да көке, жүріңіз. Осы жерде тұрыңыз, осы жерден шықпаңыз. Қыз керек болса өзі келеді, хорошо? Мына жерге келіп тұрыңыз. Первый вопрос. Опыт есть? Есть. Все. Тем более опытный. Өзі істейді бәрін керекті, хорошо? Мынаны ашыңыз. Ашыңдар, қайдан оқып тұрсың? Құда, сізде опыт бар. Сіз білесіз. Міне мынау уже ағытып отыр, түймелердің бәрі уже біледі, қалай істеу керек екен. Құдаңыз не опытный, кішкене үйрету керек, ертең тойда да уже смело тұратындай. Құшақты ашайық, құдалар, құшақты ашамыз. Құшақ. О, мына кісі құшақ. Мына кісінің құшағы ұшалмай тұрған ұшақ сияқты еді. Ашайық кішкене, аға. О, әбділіктің ұшағындай жер. О, өз ашайық, құшақты ашайық. Сіз тұрасыз құдаңызға, көке, мыңмен жүгіресіз, резко тоқтайсыз. Оң жағайық, сол жағайық, оң жағайық, құшақтайсыз. Хотя неменеге айтып отырмын біледі ғой бәрі. Содан кейін құдалықтың басты символы ретінде бір-бірімізді бірлеп көтереміз. Вам чуть-чуть не повезло. Құдалық мың жылдық болсын! Ой, бәрекелді, құдалар бақытты болсын. Молодцы.
қарап тұрайық, қолымызды ұстайық. Қолымыздан деп махаббат көзбен қарайық бір-бірімізге, иә? Такой нервный емес, махаббат. О, тату болыңыз. Бір-біріне тақағысы келмейді екен. Осылай тұрайық. Мына екеуі күшті екен, сіз сары, сіз қара екеуіңіз билай барған. Құдағилар, сіздер тату болсаңыздар, анау екеуі тату. Сіздер тату болсаңыздар, мына екеуі де тату. Сіздер тату болсаңыздар, мынаның бәрі тату. Главное, сіздер тату болыңыздар. Хорошо? Сондықтан да құдағилар, қыз алып жатыр, қыз беріп жатыр деген әңгіме жоқ. Осы ортада 10 секунд уақыт берем, бетте сүйілмеген жер қалмау керек. Келістік па? Итак, маэстро музыку, поехали, құдағилар! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, молодцы! Құдағилар құтты болсын. Ал келіңіздер, әкелер, аналар, баршамыз осы ортаға келейік. Тамаша, құдалық құтты болсын. Құдай қаласа, біздің бала деп жүріп, Құдай қаласа, осы ұл қыздарыңызды қашанда алақандарыңызға ұстап, бақытты өмірге кеше беріңіздер. Расында, Төле би бабамыз өзінің қызын ұзатқан екен. Сонда Төле би бабамыз да қызына 2 сұрақ қойыпты. Айналайын қызым, бар жатқан еліңе не апарасың? Қайын жұртыңа не апарасың? Және сол қайын жұрттан төркініңе не әкелесің депті. Сол кезде бабамыздың қызы да ойланбастан айналайын әкетайын, бара жатқан қайын жұрт дейтін еліме сізден алған тәрбиені апарам депті. Ал сол қайын жұрттан төркініме, сол қайын жұртта жүріп жинаған абыройды әкелем деген екен. Алла қаласа, Жансая, сен осы құдаларымыздың ауылға тәрбие апаратын келін бол. Рас, кез келген қазақтың шаңырағына келін келген сәттен бастап бірінші кезекте тәрбие келеді. Оның жай мысалы, Асқат көкемізде мысалы, ертеңнен бастап үйде шорты байкамен жүрмейді. Неге? Өйткені үйде келін бар. Ұят болады дейді. Любой қазақтың шаңырағында осы ең бірінші келінмен бірге келіп жатқан тәрбие. Және де Құдай қаласа, сіздердің елдеріңізге біздің Жансая тәрбие апаратын, сіздердің елдеріңізге абырой әкелетін аяулы ана, дана келін болсын. Құрметті Жансая, сапарың сәтті болсын. Есігің қонаққа, бесігің балаға толы болсын. Құдай қаласа, сол шаңырақты жеткізетін, өсіретін келін бол, қыз бол, тастай бат, судай сің общем, бір сөз. Апай, енді ең бірінші кезекте осы кісінікі ғой, бақыт осы кісінікі, қыздарыңыз осы кісінің қолына қонады. Көңіл күйіңіз қалай? Жақсы. Дауысыңыз ғанымды олай емес сияқты ғой. Көңіл күйіңіз қалай? Жақсы. Ой, тамаша. Осындай келінді шаңыраққа апарып жатқан ұлыңызға ризасыз ба? Ризамын. Осы келінге ризасыз ба? Ризамын. Точно ризасыз ба, құдағи? Точно ризасыз. Тамаша. Риза болсаңыз да құдағи, болмасаңыз да осы енді. Көңіл күй? Жақсы. Тамаша, жақсы. Ой, молодцы. Нұрғайша апайымыз. Алла разы болсын. Аман болыңыз. Көңіл күйіңіз жақсы болсын. Осы жақсы көңілден Алла айырмасын. Жансая? Ең яшқан сені. Қалай екен дауысы? Приятный ма? Приятный ма? Ол басында солай. Голос начинает надоедать, начинает раздражать. Днем и ночью этот голос. Жансая, ты готова? Ты по-любому готова. Если ты не готова, то ты по-любому готова. Осы бір енеңнің көңілін тапсаң, мына кісі жүре береді кісі. Любой шаңырақта папаларымыз жүре береді ғой. Келіннің зекіп айтқаны езіп құйған умен тең. Көңілсіз берген тамаға құм аралас күлмен тең дейді. Сондықтан да қарасу мен қаранан берсең де, осы әкеге, осы анаға қабағыңды ашып берсең, одан асқан бақыт та, одан асқан қуаныш та жоқ. Сондықтан да осы шаңырақта бақытты қал. Құдай мен құдағиға қосыға қошемет қылайық. Қуаныштарыңыздың тағы бір мәрте мәнін, сәнін, жанын енгізіп келіп жатқан мен тағы бір мәрте
Көріктілі көркем, сүйіктілі сүйкімді аруларымызға кезекті ұсынсам, көркем би ұжымының арулары алдарыңызға көтеріліп, біздің қазақтың қарагөз қыздары өз өнерлерін салсын дедік. Көркем би ұжымы қарсылайық. Берекелі болса, қадірлі меймандар, осы бір қызығымызда әрмен қарай жалғап, мені осы бүгінгі думанды тойымызға Жансая арумыздың нардай нағаштарын шақырайын деп тұрмыз. Есей, Шакира есімді меймандар бастаған. Көкөнай, Серік, Риза, Адамбек, Бақыт, Талғат, Алмаз, Гүлнұр есімді, Алмаз, Әсел есімді, Қымбат есімді, Маржангүл, Нарзангүл, Айгүл, Данияр, Жаңылған, Бекмұрат, Нұргүл, Қисат, Айнагүл, Ислам есімді Жансаяның нағаштары. Біріміз қалмай ортаға келейік. Ал нағаштар, сізгіз. Ağzında əziz şifasını
жүрген жанында денесі жимасын күлкі видали көңіл көтере керегі көрген ау кейбір көңілі күлкі шапақор шынға жетеді ағыл төгілейін деп тұра қойшы. Кімнен бастаймыз дейтін сұрақ туады. Қош келдіңіздер, нағаштар. Көбір, өзіңіз. Рахмет. Мен енді нағашы болғанмен Айткүлдің папасының бажасы боламын. Біз алтау болғанбыз. Жалғыз қалдым. Енді осылар бақытты болсын деп сартүрекке өзім көшіріп әкелдім. Міне, бақыттарың ұзағынан болсын. Енді таныстырайық біздің әулетті. Шакир. Ал енді құрметті құдалар, енді тойларыңыз тойға баса берсін. Енді біз Жансаяның нағашыларымыз. Ал енді мынау жаңағы бірінші шыққан менің жолдасым Есей деген. Мен Айткүлдің Жансаяның апасы болам. Менен кейін сіңлім бар, жалғыз сіңлім Көкенай. Ол сіңлімнің балалары Алмас, үлкен Алмас дейміз. Келініміз Гүлнұр. Енді артымнан ерген бауырым бар, Абайда тұратын, ол Серік. Келінім Риза. Онде атымызды сіңліміне Бақыт. Адамбек күйеу балам. Адамбектің үлкен қызы Маржан, жолдасы Қымбат. Одан кейін міне Бақыттың қыздар Назарыгүл, Айгүл, Жаңылған. Бұл Маржанның кішкентай Адайлесі. Таныстырдың ба? Иә. Тілекке келетін болсақ, балаларың бақытты болсын. Енді алғашқы қуаныштарың ғой. Біз соған қосыламыз. Енді Жансаяны білеміз, кішкентайымызда қолымызда өскен. Оған сенеміз. Енді Төлебайға тілейтінім тек қана бір тілек. Бізде Қарқаралыда Төлебай атты бір-ақ кісіні білемін. Бүкіл Қаратөбені алып жатыр. Фамилиясын айтсам, Қарқаралы жігіттер ду өтетсін. Пуштаевтар. Ол шақты баласы болған ұлдары бәрі. Бәрі аман, бәрі сау, бірақ сол сияқты санда көп балалы болсын деймін. Өмір жасың ұзақ болсын. Анау екі ауылдың ортасында жорғалай берсін. Балаларың бақытты болсын. Бақытқа бәрі сияды. Айтатын сөз көп, бірақ бақыт деген өздерің қолдарында ғой. Қалай істесеңдер де. Өздерің Жансаяға саған сенем, бақытты болыңдар. Ал енді құрметті қауым, құда-құдағилар, келген қадамдарыңыздан нұр жаусын. Бәріміз бөтен емеспіз, Қарқаралы егін бұлақ дейді. Бір жолмен барасыздар, бір жолмен қайтасыздар. Мына екі балаға жаңағы айтқан тілектерге періштенің құлағына шалынсын. Айтатын тілектер жаңағы қабыл болсын. Ата-аналар аман болсын. Қыз баланың екі жұрты бар дейді. Нағашы жұрты және қайын жұрты. Адал болсын сіздерге, ол бізге. Адал болсын, қыз сіздерге адал болсын. Және бақытты болсын. Енді басқа не тілейміз? Осы жердегі бүкіл айтқан тілектерге қосыламыз. Құзырлары келген қадамдарыңызға гүл бітсін, елдеріңіз сау болсын, әрқашанда екі жас бақытты болсын деймін. Енді балалар бақытты болса бәрі де жақсы болады ғой. Бәрі де. Мынау енді Жанболат менің бажам. Екі бажамыз. Енді бәрі жақсы болсын. Жансая, айналайын. Бақытты бол. Енді бәр жақсылықты тілеймін. Күйеу бала, мынау енді Жансаяны бар ғой, қадірле, аяла. Мынау енді бәр жақсы. Енді мынау жассыңдар ғой сендер әлі. Өмірлерің алда сендердің.
сондықтан да жақсы өмір сүріңдер. Қазір бәрі бар, Құдайға шүкір. Мынау ата-аналарың сыйлаңдар, ағайын жұртты сыйлаңдар. Бәрі жақсы болсын. Мынау жәке, ойын құтты болсын әрқашанда. Балысың қайда? Мынау жан дегенде балысың ғой. Айналайын. Мынау рахмет. Көп неміз жоқ өзі, босамыз. Жәкең бар. Мынау енді осындайда тойда шаппағанда қайда шабамыз енді? Бәрі жақсы болсын, балалар бақытты болсын. Әрқашанда бізде бала сүріп отырмыз ғой. Ағайын туысқан аман болып, әрқашанда тойы домалақ бола берсін. Қызық қуаныш бола берсін. Әмин, рахмет көке. Серік есімді әкемізден бір жақсы тілек болсын дейді өзіңіз. Енді құдағилар, құдағылығымыз 1000 жылдық болсын, күйеу 100 жылдық болсын. Жастарға тілейтінім бақытты болыңдар. Бақыттың барлығы өздерінің қолдарында. Өздерің бір-біріңе сыйласымды болсаңдар, барлығы болады. Бақытты болыңдар. Әмин. Алласын тілейміз. Қосарыңыз бар ма, нағашылар? Келіңіздер. Ал енді бүгін тойларымыз құтты болсын ағайын. Енді Жансайдың әкешісі Жанболат менің кейіп боламын. Жаңағы құрдас болып қалысында ойнап жүрміз. Енді артынан ерген жалғыз қарындасым, қарлығашым. Енді бүгінгі тойда енді тұңғыш қызы Жансая, одан кейін Аймар, Ербатыр, Жақсылық деген бар. Енді осы Жансаяның Төлебайдың отау құрып атқандар, отаулары биік болсын, шаңырақтарын биік болсын, биік болсын. Қуаныштан енді. Әрине Жансая кішкентай кезімізде өзімізде қолымыздан өсті енді қимай жатырмыз енді. Енді барлықтарыңызға, отбасыларыңызға бақыт тілеймін. Қуатты болыңыздар, отанымыз тыныш болып, осылай күліп ойнап, осылай тойда кездесе берейік. Амин. Рахмет кеңес. Армысыздар тойшыл қауым, және де мына біздің туысқанымыз болып, жаңадан құтты қадам басып жатқан құдалар ортамызға қош келдіңіздер. Біз Жансаяның бөлілері Айгүл, Нарзан, Жаңылған, Маржангүл. Жансая біздің бөлілер ішіндегі ең жалғыз қыз. Жанболат ағамен айтты да те бізді екінші анамыз бен әкеміз бізді ешқашан бөліп жарған емес. Міне Жансая асып жатқан қадамың құтты болсын дейміз барлығымыз. Барып жатқан отауыңа судай сіңіп тастай бар, Төлебай екеуінің шаңырақтарын биік болсын. Ал енді сөзді созбай Маржанға берейін. Төлебай Жансая, құрған шаңырақтарың биік, керегелерің кең болсын. Дендерің сау болсын, жұмыстарың жемісін көріңдер. Бақытты болыңдар деп, бақыт деген сөздің ішіне барлығы келеді ғой. Сол тек қана бақытты тілеймін. Ал бөлелерінің атынан Төлебайға алтын печаткаға, Жансаяға алтын сақина. Төлебайға алтын печатка, бөлелердің атынан, нағашылардың атынан. Ал енді құдалар, жаңағы қадамдарың құтты болсын. Не дейміз енді, екі жас бақытты болсын.
Бақыттың ішіне бәрі сияды дейді, жаңағы үлкендер айтып кетті ғой енді. Көп сөз қоя қойын өзі. Соның үлкендер айтқанның бәрі періштенің құлағына шалынсын. Сол екеуің бақытты, бір-біріңе сыйымды, екі жаққа да сыйымды болыңдар. Әмин, рахмет. Ал енді нағашылар, барма қосамыз. Үш толып қалып тұр бәнде. Бұл ішті ақтап тұрған сейдіміз. Ал енді Жансая қарындасым. Сендерге айтатын бірінші бақыт тілеймін, ашық аспан зор денсаулық. Екінші айтарым, үлкен кісілердің ақылын тыңда, бірақ өз дегенін істе. Бұл өмірді сен үшін ешкім өмір сүріп бермейді, сендер үшін. Үлкендердің ақылын тыңда да, өзің істегенін істе. Үлкендердің ақылын тыңда деген просто сөздерін жерге тастама, бірақ бұл өмірді сен үшін өмір сүріп бермейді. Сен ғана сүресің. Бұл өмір сендердің қолдарында екен. Әке-шешелерін ренжітпеңдер. Мен жалғыз жездемін, қарап. Әппақ апамда отыр. Соны ренжітпе сенің апаң. Бірақ сен бақыттысың, қаншама башаларың болады. Мен сорлап жүрмін, жалғыз өзім. Шынға керек емес қой. Бақыт деген сонша. Әумин. Ой, бәрекелді. Іштеріңіз тілекке толқап деп отырмын, брат. Басқаға емес. Рахмет. Алла разы болсын. Тілеп жатқан тілектеріңізді Алла қабылдан қылсын. Бір әдемі естелік сурет болсын. Қалғаннан кейін қалған тілегімізді бір әдемі. Басып жүрсің аққарым, саған Ошқым келбесінде әр жайдан жүріп өткен шақтарым. Өзің айды қадірін көресің, ол сенде жақсы білесің. Саған ғана өлең жазып болып тұр, үкіметке бар тегізген білесің. Sultan yüzüdür, kızıldır, şürünlük duymen. Ağlamaz, bakın benim ol, sen çalasın, şüründe çalasın. Muhatla çalasın, Yes,
Ой, бәрекелді, тамаша. Ал, құрметті ағайындар, көңіл күйлеріңіз қалай жалпы? Жанболат екеуміздің тойы ұнап жатыр ма? Сөйлеп қойыңыздар. Жоқ, ұнамаса айтыңыздар, басынан бастайық бәрін. Шынымен, құрметті ағайындар, қазақтың шаңырағында қазақтың ұлы тойы, қазақтың ұлы мен қызы үлкен өмірге қадам басып бара жатқан. Жалпы байқап қарасаңыздар, біз өзі ерекше ұлт екенбіз ғой. Қазақ деген 5 әріптен құралған бір сөз. Былай оқысаң да қазақ, соны кейін оқысаң да қазақ, еш мағынасын өзгертпей алып шығады. Және де қазақ деген сөздің екі соңғы әрпі ақ деп аяқталады. Ол да осы өзіміздің дархан көңіліміз қашанда ақ болған. Елді жинап, мыңды жинап қонақ күтетін. Және байқап қарасаңыздар, қазақтың бүкіл ұлттық тағамдарының барлығы осы ақпен бітеді екен. Мысалға қазақ ақ, жаңа ғана алдымызға келген бешбармақ ақ, осы той болады деп күні кеше ғана піскен бауырсақ ақ, қуырдақ ақ, сарымсақ ақ, құймақ ақ, бауырсақ ақ, қаймақ ақ, арақ дейді. Оның өзінің тұттағаны жүрген дата бар. Және қазаққа тән ақпен аяқталатын шапалақ деген сөзі бар. Ол да ақ қадамағайлар. Рахмет, шынымен тойдың көркі шапалақ, ағаштың көркі жапырақ. Әрине, кәріске қонақ болсаң итін жейсің дейді. Кәдімгі қой секілді үйтіп жейсің дейді. Қытайға қонақ болсаң шаян жейсің, шаяннан ұнатпасаң таяқ жейсің. Арабқа қонақ болсаң халал жейсің, өзбекке қонақ болсаң плов жейсің. Әрине, осындай ардақты Жанболаттай әкеге қазаққа қонақ болсаң, пожалуйста, не жей келеді соның бәрін жейсің. Балық жейсің, тауық жейсің, қол аяғы шауып жейсің, қойдың сүйегін қағып жейсің, тіпті қарың аш барса ішіндегі миын алып жейсің, үйінде 5-6 күн қалып жейсің, қорасындағы жалғыз малын жейсің, еще соңын тоймай пакетке салып жейсің. Енді осыған қошемет соқпайсыздар, маған неғыл дейсің бұл жағынан. Ой, туасай! Ой, шырған. Істеп отырам ба? Істеп отырам. Төлебай, көңіл күйің қалай? Жақсы ма? Бірдемесі аттауды екен сразу, ха? Жақсы ғой көңіл күйің? Тамаша. Басында солай болады өзі Төлебай. Төлебай білесің ба? Кез келген соғыс бітеді. Соғысты бітті, бітпейтін бірақ соғыс бар. Әйел мен еркектің соғысы бітті. Причем күні бойы соғысасың, күні бойы соғысқан жауың түнде қасында жатады. Көзі бақырайып, тірі. Не піне қалмайсың, просто солай өмірді жүре бересің. Ең бастысы, әйелді никогда жеңдім деме. Әйелді жеңдім дегенің досрочно өлдім дегенің де бар. Сондықтан да просто соның айтқан істеп жүрсең, жаман болмайсың, соның айтқан істеп жүрсең, әрине үлкен үй боласыңдар деген. Бағана бір әкеміз күштілік айтты. Бір саты биік, бір бас жоғары тұрып қашанда бір-бірлеріне бір сәт болсын жол беріп отырсаңдар, одан жаман болмасыңдар деген үміттеміз. Аллаға шүкір, ардақты әке, аяулы ана қастарыңда сендер бақыттысыңдар. Жол көрсететін, жөн сілтейтін жанашырларың қасында. Алла осындай қамалдарыңда қашанда биік қылсын, Құдай қаласа ордалы отау болыңдар деген тілектеміз. Енді осы бүгінгі шаңыраққа тағы да бақыт тілеп келген, ол осы біздің шаңырағымыздың ежелгі құдалары, осы шаңырағымыздың сарсүйек құдалары, рұқсат болса ортаға шақыруға рұқсат қылыңыздар. Той төріне Аман құда, Шәмші қайын құдағи, Оразқан құда мен Күлшара құдағи келсе, Гүлнар құдағи ортаға шықса, Мұхаммеджан құда, Қуаныш құдағи, Тикен құдағи, Гүлімхан, Нұркен, Жаңыл, Мәди, Айнұр, Лаура, Мәнжығыл, Айман, Әлия, хорошая семья депті. Сарсүйек құдалар, студио! Құдалар! Көргенде сені, қызғылық жаным, не керек саған, осының бәрін, өзіңше болып, қинайсың мені, сенің жайна, күзгі қылып. Бәрекелді, рахмет.
сұрайыншы ана кісіге. Такая активная, такая позитивная, такая красивая, такая наглая. Молодец, дай пять. Кәте? Аман болыңыздар, қош келдіңіздер құдалар. Ең бірінші айтарым, сіздердің жолдарыңызда мына жаңа құдаларға берсін Құдай қаласа. Біздің шаңырағымыздың ежелгі құдалары болып, қашанда сыйласып жүрген осы өздеріңіз, той деп қарай көрсетіп жатқан тағы да сіздер қош келдіңіздер. Бастайтын көке, сізден басқа нормальный жігіт көріп тұрған жоқпын. Өзіңіз. Құрметті тойшыл қауым, құрметті той иелері, бүгінгі мына жаңа құдалар, қадамдарыңыз құтты болсын. Ал енді мен өзімді таныстыра кетейін, менің жаңа асабада айтып жатырмын, біз бұрыннан құдамыз. Осы әулеттің үлкен баласы біздің үйге, біздің әулетке келін болып, бала болып түскен, содан бері өсіп өркендеп, міне құдалығымыз 1000 жылдық көп, 100 жылдық күйеу болып солай жүріп жатқан жағдайымыз бар. Сіздерге де сондай жассын деп тілеймін. Ал енді бүгінгі той иелері мына Әбіл құдам, Райқан құдағи. Райқан құдағи қайда өзі? Бер қарай, мен жаныма қарай бер. Ал енді Алланың жазуымен Әбіл құдам ертерек кетіп қалды, дүниелік болды. Ал енді құдағиға, Райқанға тапсырып кетті, ұрпағын, балаларын, артында бар оңалар дейді, тәуба міне ұрпақ өсті, ұрпақтан ұрпақ пайда болды, ол ұрпақ жапырақ жайып міне үлкейіп жатыр. Міне Жанболат, Айтыл, құда міне екеуің міне Райқан құдағи, шоуың міне балаларың бақытты болсын, дендері сау болсын, өздерің әкелеріңдей үлкен азамат болып, азаматша болып, жақсы балалар болсын. Бақыт деген ол енді үлкен шаруа ғой, сол бақыттың шыңына, биігіне жете беруіне тілектеспіз. Ал енді бұл балаларға тілейтін тағы да достарың көп болсын айналайын, жолдастарың көп болсын. Тек қана үлкен көптеген достарың арасында жақсы жүріп жақсы тұруға Алла жазсын, шаңырақтарың биік болсын, ордалы семья болыңдар. Ал енді мына баламыздың аты менің үлкен құдамның аты екен, Төлеубай. Айналайын бақытты бол. Мен енді Райқан құдағиға айтатын, баламды шақырам деп, атаңның атын атап жібермеді, кейде скорысын жылдамдап кеткен. Балалар бақытты болсын. Міне жаңа айтып жатырмыз ғой, құданы Құдай қосады дейді. Міне Алла жазып, бізде бұрын құда болғанбыз, жаңа да құда болып жатыр. Ұрпақ өсті, жапырақ жайды, өсіп өркендеп келе жатырмыз. Алла содан жазбасын. Бақытты болыңдар. Құда 1000 жылдық, күйеу 100 жылдық болсын. Семья, жаңадан құрған семья өмірлі шүбірлі болсын. Көп балалы болсын. Бақытты семья болсын. Мынау алдындағы ағаларының, әкелерінің жолын берсін. Бақыт деген көп қой, сол бақыттың бәріне шыға беріңдер айналайын. Дендерің сау болсын. Мына ата-аналарыңа, достарыңа беделді, сенімді болыңдар. Жақсылық дастарханы болсын. Амин. Рахмет. Құдамыздың тілегі өте керемет болды. Әзіл араласқан, бірақ та нақты жөн айтылған тілек бұл осы Төлеубайдың атын атап, осындағы асығып атын атап қалма дедіңіздер. Енді бірден осы жерден көке басын ашып алайық. Бірден басын ашып алайық. Құдалар, Төлеубайды үйде кімді айтасыздар? Тико дейсің, Төлеубай деп жүрген шығарсың. Басқа жоқ қой? Кім? Тюля. Вопрос решен. Тюля.
Тюля. Бітті. Тюля десеңіз өзі ат тұрады. Хорошо? Себебі Жансаяның үлкен атасы осы шаңырақтың сыйлы да сыпайы азаматы болған, ауылда молда болған, шатыспасам. Сол атамыздың әруағы риза болсын, сол атамыздың жатқан жері шуақты болсын, сол атамыздың есімі Төлеубай болған екен. Мінекей сәйкестікті қарасаңыздар. Міне, енді қош келдің Тюля. Қош шаңырағымызға келіп жатқан Тюляны құрметтеп бір қол соғып қояйықшы. Ал бәрекелді. Ал енді құдалар, тілегімізді жалғайық. Көке, өзіңіз. Райхан құдағи, Жанболат, айтып. Райхан құдағи немереңіз ғой, балалардың баласы. Тойлары ұзатып құтты болсын. Барған жері баянды болсын. Енді екі бағытта бақыт тілеймін. Алланың назарында бақыттың базарында болсын дейміз. Енді балалар қуанышты қуанышқа жете берсін. Алға қойған мақсат тілектер жетсін. Тойларыңыз той болсын. Құрметті тойшыл қауым, тойларыңыз той болсын. Жаңадан келген құдағилар қадамдарыңызға гүл бетсін. Райхан құдағи, Жанболат, Айткүл, балаларыңыз бақытты болсын. Сіздердің қолдарыңыздан ұшқалы отыр. Барған жерде баянды болсын. Шаңырақтары биік керегелекке, терезелері тең болсын. Екі жаққа да мейірімді, бақытты болсын. Барған жерде тастай батып судай сынсын. Екі бала бақытты болсын. Тойларыңыз той болсын. Ал Жанболат, Айткүл, құдағи, мынау балаңыз бақытты болсын. Шаңырақтары биік болып, босағалары берік болсын. Бақыттың ішіне бәрі сияды дейді, бақытты болсын. Алдындағы апалар мен ағалардың жолын берсін. Ал, бәрекелді. Рахмет. Берерімізді бердік. Өзіңіз ба өлең оқитын? Есіміңіз? Тамаша. Енді Гүлімхан апайымыз, мен осы тойға өлең оқып берейін. Сіздер жайғаса беріңіздер деп жатыр. Сіздер жайғаспас бір естелік суретке түсіп алайық. Құдалар болып, әңгімелеріңіз, ағадал ақ ниеттеріңіз қашанда қабылдан болсын. Осы шаңыраққа тек сүйіншілеп қана келуді Алла нәсіп етсін дедік. Гүлімхан апай, өзіңізде. Райхан құдағи, тойларыңыз құтты болсын. Әбіл аға көрмеген қызықты, балаларыңызбен өзіңіз қызықтай беріңіз. Тойларыңыз тойға оласын. Жансая төкен, сендерге арнап, Мұхтар Шаханов ағамыздың махаббатты қорғау поэмасынан үзінді оқып берейін. Саған байлық тілеретінмін, есігіңнен кіргенімен бақ күліп, шеру тартып жүргенімен сән құрып, саған жолдас бола алмайды мәңгілік. Бәлкім ерлік тілер едім, тамыр алған төзімнен, ерлік сезім табылады өзіңнен. Онсыз адам жүре ала ма, соқпақтармен жолсызда, ал сұлулық тілер едім, сұлусың сен онсызда. Қайтсын екен, мен одан да бүкіл адам аңсаған, бүкіл адам сан мың жылдар арман етіп шаршаған. Кез келгеннің уысына түспейтін, кез келгеннің бақшасында піспейтін, зор махаббат тілейінші мен саған. Ой, бәрекелді. Гүлімхан апай, тетя Гуля, идите сюда. Ой, бәрекелді. Наша тетя Гуля, вы просто чудо. Пришли сюда, прилетели как пуля. Спасибо вам, Гуля. Ой, рахмет, аға. Гүлімханға бірден. Ертеңді бәлеғылады, бір тойларына келіп, біреулеп ақ берген, түк берген жоқ деп аға. Бір нормальный, бір дұрыста бірден берейік. Рахмет. Ой, рахмет үлкен аға. Ақ тілегін үйіп келген, ақ ниетін жиып келген, осы тойда ешкімге ұқсамайын деп,
бордовый көйлегін киіп келген, шашын необычно түйіп келген апайымызға бір қол соқпаймыз ба? Рахмет. Мынау арнайы Айткүл Procter & Gamble Жамболат Недай себе засохнай компаниясының атынан специальный фен, ең қымбат сыйлық, поверьте мне, ана жақтағы осы целый 580 теңге тұратын самалда. Соны арнайы алдық. Фен бұл тойдан, осындай тойдан ешкім ешқашан кет демесін, далада бір орысша нет демесін, мына фенді берейін, басын ешқашан бит демесін. Пожалуйста. Рахмет. Күлімханов Аймас. Ағайындар, міне біздің әкеміздің осы тойға алған сый сипаттары, бүгінгі кешке деп алған, жалпы осы сыйлықтардың біреуін қалдырмай бәрін таратты дейді. Мен айтамын, бәрін қалай тартамын десем, енді оған ешқандай шаруам жоқ. Сені тамадаға шақырдық, төл тілекті бер, мына сыйлықтың бәрін тарат дейді. Содан кейін ғой мен той бастағаннан бері бит деген адамның бәріне приз беріп жатқан. Жалпы, құрметті ағайындар, енді бұл менің басты қызметім. Кез келген асабаның қызметі тойға жиналған қауымға барлығына тілекті беру және сыйлықты табыстау. Енді әркім өз қызметімен айналыссын деп жатырмын. Сиырдың өзін еркек сауса бұқа қызғанады дейді. Сондықтан да көке, кеңші ортаға табыстасақ табыстайық. Маған өзіңіздің достарыңыздың ішінен, сіздің достарыңыздың арасынан ең ширақ, ең жылдам, ең тапқыр, ең мощный, ең активный, позитивный кім біреу шақырыңызшы? Сағдат. Сағдат! Мынау жынды ғой? Бейі жынды деп жатырмын да? Мағалай. Тойшы сіздің досыңыз ба? Абаңыз сияқтыңыз? Тамаша, Сәке, қош келдіңіз. Құдалар жақтан тура өзіне біреу бар ма? Маэстро! Есіміңіз? Абзал. Кім дейді? Абзал. Абзал аға. Ой, бір қайда қош келдіңіздер. Бір кішкене бола, бір мини-лау, бір олай авион 5-5 шығып отыр. Кім бар? Бауыржан. Ол кім? Жолдас. Жоқ, жолдастар болды. Жолдастардан Сағдат бар. Коллектив бар ма? Коллектив бар еді. Коллектив. Қайсы сол коллектив? Ассалаумағалейкум. Тамақ ішіп, ет жеп отыра береді. Мына сол күндер күні бойы менің қаным ішіп отыр ше. Давайте мен де осыдан бір қан ішейші. Мына содан біреу. Жалғыз отырып жейші. Жігіт ба, қыз ба, бәрібір кім? Нұржан? Вау! Нұржан. Ойлап отырып жүрсің. Все, әбішке, осы тұра беріңіз. Билеп, анда керек емес анда ештеңе. Немене қарап тұрсың маған? Биле бар. Нұржан, танцует! Стоп! Кетші. Осы жерде. Қайдан ана? Бір ширақ қыздырдан бар ма? Ай, бұл ширақ емес ау. Бағанда бері қайсы аузы шалмай тұр. Мынау ма? Кім? Жоқ, мен үшін емес. Жансая үшін. Қазір келем мен, құдаша өзім келем. Сол кезде дайын отырыңыз. Вау, жер аясына.
жанжарың емдеме жыр болуға қалайсың ендегі сонда сенің махаббаттай болуға өте алғаша айым демейме сенің байды қызды байқама мен жүргенмін сенің көңіл аяма қарапайым отбасында ержеткен мал міне осы ғой жан әжеге тұрыңыз әжеге тұрыңыз молодецтер ғой қайда істейсің Жансая? Мектепте? Мынандай апайлар бар екен ғой мектепте? Қай сабақтан білесіз? Орыс тілі? Мамасының ғой. Молодец. Құдашалардан бар ма? Жаңа шығып келе жатқан құдашалар қайда? Чуляның. Жоқ. Орындары бар ма өзі? Анадан жүріп, осы үйдің адамдары ма еще? Жансаяның аттан қарсы Тюленің аттан біреу шығып еді. Қыздардан кім? Жоқ, қыздар аға бар ғой, бір жігіт бар уже. Жігіт бар. Қыздардан біреу, қыздардан. Истеушік. Бақытгүл дейді, Марса Бақытгүл. Бәрекелді. Дұрыс, Бақытгүл. Тамаша, Бақытгүл, қош келдіңіздер. Енді осы ортаға әріптестер бар, достар бар, Жансая коллективі бар, құдай-құдағилар бар. Біреу Жансаяның подружкалары. Қош келдіңіздер. Есіңіз? Гүлзия. Молодец, Гүлзия. Мықты билейді екен өзі кәдімгідей. Гүлзия осы жерге келіпті. Тамаша, міне үш қыз, үш жыл как раз тұр өзіміздің ойынға сай. Енді осы жерде тағы да таныс болса, Бақытгүл ханым, Абзал ағамыз, неважно. Ойнайды. Апайымыз, есіміңіз қалай сұраған жоқпыз? Есімім Мадина Касимова. Бәріміз осындаймыз. Осындай, мына демесе жүремайды осындай. Мадина, я? Мадина Қасымовна, я? Қайсеновна. Аха. Сағыдат, стойканы өзің барса ішкәнімде. Тұрсың өзі бөлек. Гүлсезім және Аманжол ағамыз. Тамаша, қош келдіңіздер. Енді ойын ешқандай қиын ештеңесі жоқ. Ойынның ешқандай қиындығы жоқ. Главное осы жерге бәріміз бір-бір орындық алып келейік, сосын түсіндіріп берді. Бір-бір орындық бәріміз. Кешіміздегі ең ширақ, ең жылдам. Бол, көбе бол. Бар, аха тұра берді. Бол, бар, аха. Тамаша, біз 6-ымыз орындық, 7 почему-то. Қоқпайық. 5. Ол сізге орындық керек емес. Сізге жоқ орындық. Орындық 5. Біз 6-ымыз. Ойын шарты өзі осындай. Қазір мен араларыңыздан ең ширақ, ең жылдам деп шақырып алдым. Енді сіздердің араларыңызда кім ең ширақ? Сіздердің араларыңызда кім ең жылдам екенін анықтайтын боламыз. Ой, тәтем шешімді. Ойын шартын түсіндіріп өтейін. Игра называется алфавит. Маэстро ставит музыку, ортаға шығамыз, билейміз. Кез келген уақытта музыка тоқтайды. Мен бір әріп айтам, мен қандай әріп айтам, сол әріптен басталатын бір зат тауып алып келіп жүгіріп отыру керек. Орындық 5, сіздер 6-сыздар. Соответственно, бір орны жетпей қалады. Бірақ мы усложняем. Бұл жерде тапқырлықты, яғни фантазияны қосу керек. Сіздер 6 түрлі зат алып келу керексіздер. Яғни мен А десем, сіз алмасаңыз, сіз уже басқа зат аласыз. Сіз басқа зат, сіз басқа. Яғни бір-біріміздің заттарымызға қарау керек. Ал? Түсінбеймін? Әкелген затымды қай жерге салу? Бір жерге салу керек па? Келіп отыру керек. Понимаете, сейчас вещь приносите, потом сядете сюда и сидите здесь.
Жақсы. Алтауымыз орындық, бесеу түсінікті ғой, иә? Все, олай болса танцуем, фантазияны қосамыз, тапқырлықты қосамыз, необычный зат дейміз, необычный зат аламыз, шығып келіп отырамыз. Кімнің отырған адамның заттары қайталанып кетсе, артынан келген адамның заты ерекше зат болса, артынан келген адам тұрады, анау орнына отырады. Кестік қой. Поехали, танцуем. Денеңді болса, бұл дискотека естеген болса, магнитофонды барына болса, ойнасың әнді сол. Первая буква А. Барышы, басқа. Буква Ш деген.